Өткен айларда еліміздегі классикалық топтардың бірі Мэдзо Украинада өткен X-Factor жобасында бақтарын сынаған еді. Бірақ бұл байқауға қатысу квартеттің ойында болмапты. Оған дейін біз Лондон X-Factor-ына қатысқан болатынбыз. Содан жауап күтіп жатқанда Украин X-Factor-ына өздеріне ұсыныс түсті, сондықтан кішкене жаңалық болды. Айтпақшы, байқау барысында Ресей шоу-бизнесінде өз орны бар Константин Меладзе-ның өзі жігіттерді әлемге әйгілі Il Divo тобынан да жоғары бағалаған болатын. Группа, она называется Il Divo, вы наверняка ее знаете. Они лажали, вот, ну, в смысле, фальшивили просто, ну, по-черному. Я думал, как, за что их так любят? Просто вы поете гораздо стройнее и чище сегодня, вот, чем эти лидеры в этом жанре. Алайда мұндай мақтауды есту төрттің үшін аса жаңалық болмапты. Біз ондай мақтауды Il Divo-ны өзіне де алғамыз кезінде, сондықтан біз үшін ол жаңалық болған жоқ. Өздеріне сенімді жігіттер алдағы уақытта шетелдік байқауларға шақыртусыз бармайды екен. Өзіміз баратын ондай конкурстар жоқ десек те болады, себебі біздің жанр оған келмейді. Эстрадалық. Евровидение шақырындар. Мұнымен жігіттердің жаңалығы бітпек емес. Жазда арнамызға берген сұхбатында бейнебаян түсіретінін айтқан еді. Оны қолға алып жатыр екен. Енді көптен күтіп жүрген клипіміз шығады деп ойлаймыз. Сол Лондон қаласына барғанда түсіріп келген. Ғалымжан Молданазардың сөзі мен музыкасына соны күтіп отырмыз. Вот кеше ғана сюжеті түсіріліп бастады. Бір белгілі бір себептерге байланысты кідіріп қалған болатын. Ештен кеш жақсы. Ендеше күтеміз.